сәлеметсіздер ме біз сіздермен бүгін пре приставкасына өтеміз пре приставкасы пре приставкасына ұқсас болып келеді бірақ мүлдем басқа мағынаны білдіретін сөз алды қосымшасы болып табылады бірінші мағынасы пре приставкасының бірінші мағынасы ә, сын есімдер мен үстеулерді шекті сапа мәнімен және өте тым сөздеріне ұқсас болып келеді мысалы ә, забавный деген сөз презабавный деген сөзді алсақ очень забавный деп аустраламыз. аламыз дерзкий деген сөзді алсақ придерзкий очень дерзкий екеуі бір мағына болып келеді иә пре сладкий весьма сладкий ә, широкая улица либо очень широкая улица деп айтамыз яғни при очень весьма үшеуі бір бірімен синоним яғни ұқсас бір мағынаны білдіретін сөздер болып келеді ә, келесі үда, ударить прибольно, больно либо ударить очень сильно деген келтірсек болады почувствовать себя ө, пренеприятно яғни весьма неприятно онша емес мағынаны білдіреді Кел... келесі мағынасы в составе глаголов приставка пре обозначает интенсивное действие превосходящее определенную меру или границу етістіктердің құрамында сөз алды қосымшасы пре қарқынды әрекетті белгілі бір өлшемнен немесе шекарадан асып кетуді білдіреді мысалы преувеличивать факты фактілерді асыра сілтеп айту деген мағынаны білдіреді превосходить соперника қарсыласты жеңу превысить скорость жылдамдықтан асып кету немесе жылдамдықты көтеру превозносить до небес жастарға дәр еуміз мысалдарды айтып кетейік иә преувеличивать факты превосходить соперника превысить скорость превозносить до небес немесе преуспевать деген сөздерді қолдансақ болады иә яғни бұл бір белгілі бір шектен асып кетуді білдіріп тұр иә мысалы я люблю превышать прив... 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 скорость при вождении машины десек мен көлік айдаған кезде жылдамдықты көтергенді жылдамдықтан асып кетуді жақсы көремін дегенді білдіреді мысалы когда ә, я рассказывала про эту историю я преувеличивала факты деп айта аламын мен бұл оқиғаны айтқан кезде мен ә, фактілерді асыра сілтеп айттым деген ә, мағынаны білдіреді Тепло дарлата икин. Келесе глаголы превратиться, преобразиться, преобразовать имеют значение изменить что-либо. Ярни превратить, превратиться, преобразить, преобразиться, преобразовать итсире трулину мавна с лада. Глагол творить с приставкой пре имеет значение осуществить, притвориться. яғни творить етістігі ә, ол творить деген бір нәрсені істеу деген мағына бір нәрсені құрап бір нәрсені одан табу немесе бір нәрсені жасау деген мағынаны білдіреді яғни сол творить деген етістігіне пре сөз алды қосымшасымен бірге іске асыру мағынасында қолданылады мысалы наша деревня преобразилась в ней построены большие современные дома и универсальный магазин ауылымыз өзгерді онда үлкен заманауи үйлер және әмбебап дүкені тұрғызылды яғни преобразилась деген етістік бұл жерде өзгерді деген мағынаны білдіріп тұр в 20-м 20 веке притворяют в жизнь мечту человечества о полете на другие планеты дейді 20-шы ғасырда адамзаттың басқа планетаға ұшу туралы арманы орындал, орындалды дейді иә яғни мына притворяют ол орындау деген Ә, мағынаны білдіріп тұрған етістік келесі пре кончить действие перестать действовать или помешать действие либо ә, яғни пре деген сөз алды қосымшасы істі тоқтату бітіру немесе бітуіне кесірін тигізу мағыналарында қолданылады ә, мысалы прерваться пресечь прекратиться преградить препятствовать яғни үзу тоқтату тоқтату иә пресечь ә, тосқауыл қою кедергі жасау деген сияқты етістіктер мысал арқылы көрейік давайте прекратим спор мы не, мы не переубедим друг друга дауды доғарайық бір бірімізді сендірмейміз немесе көндірмейміз деп тұр иә прекратим доғару деген мағынаны білдіріп тұр извините ко мне пришли я должен прервать наш разговор кешіріңіз маған келіп тұр мен әңгімемізді тоқтатуым керек дейді иә келесі қар, ә, автоколонна преградила путь пешеходам ә, кортеж жаяу жүр, жүргіншілердің жолын жауып тастады дейді яғни преградила жолды жауып тастау деген мағынаны білдіріп тұр крепостное право врас... в россии препятствовало развитию экономики яғни ресейдегі крепостнойлық ә, шаруашылықтың дамуына шаруашылықтың экономиканың дамуына кедергі келтірді препятствовать кедергі келтіру деген мағынаны білдіреді келесі интересный факт бұл жерде бір қызық факт бар пре және при ә... приставкалары бір біріне ұқсас болып келеді бірақ екеуі мүлдем екі түрлі мағынаны білдіреді иә Айыр... бірдей сөз болуы мүмкін бірақ айырмашылығы бір әріпте болуы мүмкін яғни е немесе и приставкадағы және оның ә... мағынасы ә бірнеше мысал келтірейік мысалы презрение деген сөз бар және презрение деген сөз бар презрение деген отрицательное отношение кому либо или чему либо бі. яғни біреуге деген қарым қатынастың дұрыс емес негативный жағынан болуы иә ал презрение дегеніміз попечение яғни забота яғни ө, бір ө, забота былайша айтқан кезде біреуге күтім жасау қамқор болу деген мағынаны білдіреді приставку при легко объяснить тут есть оттенок принятия присоединения следующий приемник және приемник және приемник иә приемник дегеніміз аппаратты біз приемник деген аппарат бар иә ал приемник деген человек которому перешли чьи либо полномочия біреудің бір жұмысы біреудің бір орны Ө, біреудің бір қызметі ө, келесі бір адамға көшкен кезде оны приемник дейміз иә келесі приходящий я және приходящий екеуі бір сөз бірақ е немесе и деген ә, айырмашылығы бар мағынасы бойынша екеуі екі ө, ек түрлі мағынаны білдіреді мысалы приходящий то что приходит біреу келген кезде иә приходящий ал приходящий тот кто приближается кім біреу келе жатқан кезде ол приходящий человек ал приходящий тот кто ой приходящий кто проходит яғни келу емес ол өту деген мағынаны білдіреді түсінікті болды деген ойдамын енді тапсырманы орындап көрейік и прочитайте предложение назовите известные вам глаголы с приставкой при в том же значении что и выделен в выделенных глаголах, глаголах дейді яғни бұл жердегі берілген етістіктердің мағынасын ә, түсіндіріп немесе өздеріңіз түсініп көрулеріңіз керек түсінбей жатқан жағдайда әрине сұрасаңыздар болады сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады тапсырма түсінікті тақырып түсінікті болды деген ойдамын түсініксіз болса сұрақтарыңызды дайындаңыздар келесі сабақта кездескенше